Дәл осы мәселеге қатысты облыс әкімдігінде жиын болды. Мерзімді әскери қызметке шақыру және ұйымдастыруда қандай түйткілдер бар? Жастар неге әскерге барудан жалтарады? Облыс әкімінің орынбасары Серік Ахметтің қатысуымен болған басқосудан тілші бейне материалы. Мен жаңа сіздің баяндамаңыздан ешқандай сараптама естіген жоқ. Құр статистика, цифрлар. Мынау былай болды. Жаңа наряд тапсырыс бойынша соншама адам шақырылу керек еді. Бірақ та біз оны соншаға орындадық. Жетіспейтін саны осындай қорытындысында. Орындамасақ та бізде өте жақсы осындай военкоматтар жұмыс істейді. Бұл немене керек? Жалпы мақсат орындалмаса. Мен ең басты мәселе анализ істеген жоқ. Қандай факторлар себептер сіздерге мысалы бүгіт жасады? Проблема стоит в чем? Бірінші себеп олар әскери комиссариаттарда айналып өтіп әскери есепке алынып жүр. Бұрын олар әскери комиссариаттарда есепке алынатын. Екінші себеп азаматтарды әскери қатарына шақырудағы аудандарда атқарылатын жұмыстардың толыққанды жүргізілмеуі және әскери қатарына шақырылған азаматтардың денсаулығына байланысты. Мерзімді әскери қызмет қатарына шақыру жұмыстары неліктен шала деген сауал келесі баяндамашыға да жолданды. Бірінші мәселе бізде мынау Қызылорда қаласындағы әскер қатарына шақырушылардың мекен жайының дұрыс болмауы және де повестка таратқан кезде шақырып қағаздан таратқан кездегі ата-анасының және де туған туыстарының жалған айтып жалған мәліметтер беруінен көбінесе салдарлан. Екінші жаңағы денсаулығына төмен болуынан байланысты. Үшінші жаңа өткендегі пандемия кезінде көп адам келуден бас тартқаны. Сосын төртінші мәселеміз мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру несін төлемеу ақшасын. Сол себепті өзіне тиісті емханалардан керекті құжаттарды ала алмауымыздан туындаған мәселелеріміз. Сосын жаңа мынау жасөспірімдердің қазіргі патриоттық сезімінің өте төмен болуынан. Жастарды отан сүйгіштік қасиетке баулу бала тәрбиесінің ең маңызды бөлігі. Ал оған кім қаншалықты атсалысып жүр? Бұл сауалды Серік Ахмет әскерилерге төтесінен қойды. Сіз өзіңіз қанша рет мектепте болдыңыз? Мысалы. Болдыңыз ба? Болдым. Қанша рет болдыңыз? 7 рет болдым. 7 рет. Патриоттық сезім бойынша, да? Иә. Так, сізден басқа қанша адамдар болды? Мен зерделеу кезінде бізде план жоспар бойынша әр әскери қызметшіге бүгін осы қаладағы 51 мектептің бәрі бөлінеді. Бөлінеді, болдыңыздар. Иә. Жалғыз өздеріңіз бардыңыздар ма, қасында адамдар болды ма? Жоқ, қасымызда болды. Кім болды? Қызметшілер болады. Қызметшілер болады. Иә. Кеңес ардагерлерінің мүшелері болды ма? Кеңес ардагерлерінің мүшесі барлық жерде де болмайды. Вот сол неге болмайды? Олар болу керек, үлкен кісілер. Мен соғыс ардагерлерді айтып отқан жоқ. Тыл ардагерлері бар. Еңбек ардагерлері бар. Олар кезінде 3 жыл морфлотта болған, 2 жыл кеңес армиясында болған, мысалы. Оларда айтатын сөздері бар. Сосын мына Ауған соғысының ардагерлері бар. Басқа локальный войны дейді. Қатысқан жауынгерлер. Ол кісілерді шақырдыңыз ба? Патриоттық сезімді ояту үшін жастарды әскерге салтанатты түрде шығарып салу және қарсы алудың да маңызы зор екені айтылды. Жиын барысында белгілі болғандай, байқоңырлықтарды әскерге шақыруда кедергілер бар екен. Біріншіден, Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілер мәртебесі туралы 2012 жылғы 16 ақпандағы 561 заңының 17 бабы 1 тармағына және 27 бабының 3 тармағына сәйкес азаматтарды әскери қызметке шақыруды жергілікті атқарушы органдар ұйымдастырады және қамтамасыз етеді деп көрсетілген. Алайда Байқоңыр қаласында Қазақстан Республикасының жергілікті атқарушы органы жоқ. Қазақстан Республикасы азаматтарын мерзімді әскери қатарына шақыру Қармақшы ауданының әкімінің қаулысымен 20 жылдан бастап жүзеге асырыла бастады. Алайда аталған қаулының орындалуы Байқоңыр қаласының өзіне заңды түрде жүзеге асырылуға мүмкін болмай отыр. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жоқ азаматтардың денсаулық жағдайына байланысты анықтама алуы да өзекті мәселе болып отыр. Ол мәселенің бірақ шешімі бар. Ол әркім жарнасын төлеу керек. Төлеп сақтандырылғандардың қатарында болу керек. Ол азаматтар жаңағы өзінің 12 ай бұрынғы
жарналары төлөн туру керек. Сактандырылганын катарында болуу үчүн. Немесе 3 ай бою катарынан ол жаңагы ESP дейбиз го, бирингай мына әлеуметтик төлөмдү төлөп коюу керек. Жыйынга онлайн форматта катышуучу аудандардын да баяндамасы тыңдалды. Маңызды маселелер назарга алынып, тийиштүү сала өкүлдөрүнө накты тапшырмалар жүктөлдү. Мадина Жумадилева, Алмат Миңдибаев, Канат Махамбетов, Кызылорда телеарнасы.